Қайырлы күн, құрметті менің оқырмандарым. Райгүлдің каналына қош келдіңіздер. Бүгін әдеттегідей тағы да бір жаңа узор үйренеміз. Көрдіңіздер ғой, қандай күшті әдемі. Оң беті осындай болса, теріс беті мінекей мынандай. Мінекей бүгін осы узорды үйренеміз, Құдай қаласа. Сосын айта кететін жағдай, бастапқы кезде біз мына жерде 4 оң, 3 теріс, 4 оң, 3 теріс болып осылай басталады. Екі қатар тоқылып. Бұдан кейін сосын мүлдем тоқылмайды. Негізгі узорлар ол 4 қатардан тұрады. Ол мына көздер, мінекей көрдіңіздер ма? Былайша қарасаңыздар, мына көздердің бәрі зигзаг болып кетіп бара жатыр. Қандай күшті әдемі, иә? Мінекей осы айтайын дегенім. Ал бастайық. Мен мына жерде 19 көз алдым. Сосын теріс бетінен бәрін теріс қылып тоқып шықтым бастапқы кезде. Енді қазір негізгі узордың бастапқысын біз қазір 3 теріс, 4 оң қылып өстіп бастаймыз. Мінекей бісміллә. Мінекей 3 теріс, мінекей 4 оң, 1, 2, 3, 4, 3 теріс, 1, 2, 3, 4 теріс, 1, 2, 3, 4, 3 теріс. Мінекей сонымен біздің негізгі узорымыздың бастапқы кезі осымен бірінші қатары аяқталды. Енді екінші қатары. Екінші қатарды да дәл сондай суреттегідей оңды оң, солды сол қылып тоқып шығамыз. 3 теріс, ой, кешіріңіздер, 3 оң, 4 теріс. Мінекей көрдіңіздер ғой, иә? Міне 3 оң, 4 теріс, осылайынан аяғына дейін тоқып шығамыз. Осымен екінші қатары аяқталды. Ал енді негізгі узорды бастайық. Біріншіні қашан іліп аламыз? Мына жерде 3 теріс, 2, 3, 3 теріс. Енді мына жерде қараңыздар, бірінші мен екінші көзді біз солға қарай қаратамыз екеуін. Сөйтеміз де сол білтекешке кигізіп, екеуін былайына қысқартып жібереміз. Түсінікті ғой, иә? Бір жіпті іліп аламыз. 2 оң, 1, 2, 3 теріс, 1, 2, 3. Жаңағы біздің мынау солға қарай қаратқанымыз, міне қазір көрсетейін. Егер де біз қазір былайына бірден тоқып жіберетін болсақ, ол кезде суретіміз дұрыс шықпайды. Көрдіңіздер ғой, иә? Мына көрдіңіздер ма? Мынаны қазір біз мынаны қысқартқан кезде де мынау сол жаққа қарай, мына көз мынау оң жаққа қарай, екеуі екі жаққа қарап тұру керек. Сол кезде сурет әдемі болып шығады. Мінекей түсінікті ғой, иә? Сол үшін де біз мынаны сөгіп жіберіп қазір былайынан солға қарай қаратып, сол білтекешке іліп, біз бұны қысқартып жібереміз. Мінекей бір жіпті іліп аламыз. 2 оң, 1, 2, 3 теріс, 1, 2, 3. Соңғысын оң тоқып жібереміз. Сонымен біздің негізгі узорымыздың бірінші қатары аяқталды. Енді екінші қатар. Екінші қатарда Дәл суреттегідей барлық көздерді оңды оң, солды сол қылып тоқып шығамыз. Мінекей. Жаймендеп көрсетуге тырысайын. Мен өзімнің жылдамдығыммен тез-тез тоқып жіберіп отыр деймін. Мінекей. Осылайынан. Бұл менің жай тоққаным. Енді тоқыманы бастап атқан қыз келіншектерге бұл өте жақсы. Мінекей, сонымен екінші қатарымыз аяқталды. Үшінші қатар. 3 теріс, 1, 2, 3. Енді мына жерде 2 оң, 1, 2, 2 оң, бір жіпті іліп аламыз. Мына соңғы екеуін, екі көзді біз қысқартып жібереміз. 3 теріс, 1, 2, 3, 2 оң, 1, 2, бір жіпті іліп аламыз. Соңғы екі жіпті біз қысқартып жібереміз. Мінекей. 3 теріс. Сонымен үшінші қатарымыз аяқталды. Төртінші қатар. Төртінші қатар дәл суреттегідей барлық көздерді біз оңды оң, солды сол қылып тоқып шығамыз. Мінекей. Көрдіңіздер ғой, иә? Мінекей. Осыменен біздің узорымыздың төртінші қатары аяқталды. Мінекей. Тағы бір көрсетіп жіберейін. 3 теріс. Мынау бірінші мен екінші көзді сол қарай қаратып, екеуін қысқартып жібереміз. Мінекей. Бір жіпті іліп аламыз. 2 оң, 3 теріс, 1, 2, 3. Мына екі көзді солға қарай қаратып, екеуін қысқартамыз. Мінекей. Бір жіпті іліп аламыз. 2 оң, 3 теріс. Сонымен узорымыздың бірінші қатары аяқталды. Екінші қатар. Екінші қатарда суреттегідей барлық көзді біз оңды оң, солды сол қылып тоқып шығамыз. Мінекей. Шамалы тездетіп тоқиын. Барлықтарыңызға түсінікті болған шығар. Сонымен екінші қатар аяқталды. Үшінші қатар. 3 теріс, 1, 2, 3, 2 оң, 1, 2, бір жіпті іліп аламыз. Соңғы екеуін қысқартып жібереміз. Мінекей. 3 теріс, 1, 2, 3, 2 оң, 1, 2, бір жіпті іліп аламыз. Мына екі соңғы екі жіпті, екі көзді біз қысқартып жібереміз. 3 теріс. Соныменен үшінші қатар аяқталды. Төртінші соңғы қатар. Бұнда да енді барлық суреттегідей барлық көзді біз оңды оң, солды сол қылып тоқып шығамыз. Мінекей. Көрдіңдер ғой, иә? Сол терісінен, оңынан өйстіп тоқып шығамыз. Мінекей, осыменен бүгінгі үйренген узорымыз осындай мінекей. Міне көрдіңіздер ғой, иә? Зигзаг болып бүйтіп кетіп бара жатыр. Қандай күшті әдемі. Сосын мына жиектерін көрдіңіздер ғой, иә? Бүйтіп әдемі болып, жапырақ сияқты болып кетіп бара жатыр, әдемі болып. Мінекей. Міне. Бар болғаны осы. Мінекей. Бүгінгі үйренген узорымыз. Қандай күшті әдемі, иә? Барлық жемпірлерге де, безрукавкаге де қандай күшті әдемі болады. Шолақ жемпірлерге. Осыменен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Тоқып көріңіздер. Ешқандай қиындығы да жоқ. Бұл сіздердің қолдарыңыздан келеді. Сау сәлеметті болыңыздар. Жақсы.